14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, қадірмен дағайын, тікелей эфирде бірінші студия, тізгінші Дүйсен Молдашұлы. Бүгінгі таңда үкіметіміз қарастырып отырған басты сұрақтардың бірі халықты жұмыспен қамту. Соның ішінде әсіресе 18 бен 29 жас аралығындағы жастарға тұрақты жұмыс тауып беру мәселесі өте терең қарастырылып жатыр. Осыған байланысты біздің өңірде, соның ішінде Тараз шаһарында осы үкімет қойып отырған, президент тапсырып отырған мәселеге байланысты қандай жұмыстар жасалып жатыр, қандай жобалар қолға алынып жатыр? Осы жұмыспен қамту орталығы өз тараптарынан қандай жұмыстар жүргізіп жатыр? Бүгін біз сіздерге осы сұрақтарға жан-жақты жауап беруге тырысатын боламыз. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Тараз қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Батырхан Тоқтағұл келіп отыр. Батырхан мырза, бірінші студияға қош келдіңіз. Қош көрдік. Шақырғандарыңызға рахмет. Енді айтыңызшы, жалпы біздің қазіргі бейресми статистикаға жүгінетін болсақ, Батырхан мырза, мынау жұмыссыздар өте көп деп айтады. Жалпы біздің Тараз шаһарын айтпаймыз, Қазақстан бойынша. Өткенде қаңтар оқиғасында өзіңіз байқадыңыз, мынау көшеге шығып кеткен жастардың дені жұмыссыз екендігін статистика көрсетті. Сондықтан біздің сізге қойғым келіп отырған алғашқы сұрақ, жалпы Тараз қаласы бойынша қанша адам жұмыссыз ретінде тіркелген, және осы жұмыссыз тіркелген азаматтардың саны бойынша не айтасыз? Бұрынғы жылдармен салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, өсіп келе жатыр ма, жоқ әлде азайып келе жатыр ма? Әңгімені осыдан бастайық. Енді биылғы 2022-ші біздің жұмыспен қамту орталығында Тараз қаласының ресми тіркеуде қазір 3900 азамат тұр. Былтыр жылы осы аймен салыстырсақ, бізде былтыр 5000-ға жуық еді. Енді қазір өзіңізге көрсеткішті айтып отыр, біз мынау еңбек бағдарламасының аясында мынау біз өзіміздің мысалы әр біз мынау кварталына жылына былтыр жылы біз 5 рет жәрмеңке өткіздік. Осы орын жұмыстар бар. Осының нәтижесі деп ойлаймын, кішкене азайып жатқандығы. Енді бұл жерде өздеріңіз білесіздер, мынау еңбек мемлекеттік бағдарламасы жұмыспен қамтуды және кәсіпкерлікті қолдау 2017-2021-ге арналған бағдарлама ғой. Қазір ол бағдарлама өзінің нәтижесін аяқтады. Қазіргі таңда өздеріңізге мәлім, мынау ақпан айында уже жаңа ұлттық жоба бекітіліп, біз қазір сонымен жұмыс істеуге көшіп жатырмыз, жаңа форматқа көшіп жатырмыз қазір. Енді мына жерде енді өзің айтқандай жастар бойынша біз былтыр біраз жұмыс жасадық, оның мысалы нәтижесі 5085 адамды біз жастарды жұмыспен қамтығанбыз. Оның ішінде жаңағы 3000-ға жуығы тұрақты жұмысқа орналасты, ал қалған 1200-1300-ге жуықтары біздің еңбек бағдарламасының аясында бағдарламаға сәйкес жұмысқа тарттық. Жұмыстар жүріп жатыр деп ойлаймын. Салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, әрине ілгерілеушілік бар ғой. Бұл өйткені көңіл қуантады, жастар ел болашағы. Бұны бекер сұрап отырғаным жоқ. Енді дей тұрғанмен сол өздеріңізде тіркеуде тұрған 3900 едіңіз ғой, деймін, қателеспесем. Осылардың, Батырхан мырза, айтыңызшы, қолдарында дипломы бар азаматтар ма, жоқ әлде қарапайым мектептен кейін жұмыссыз қалған азаматтар ма? Енді дұрыс бұл жерде. Біз енді нақты бізде 100% цифра жоқ, бірақ дегенмен бізге қайырылып жатқандардың көбісі қолдарында білімі жоқ азаматшалар. Арнайы мамандығы жоқ. Арнайы мамандығы жоқ. Енді біз олармен қалай жұмыс жасаймыз? Мысалы, бізге қайырылған, орталыққа қайырылған азаматшаларымызды келген сәттен бастап, қайырылған уақыттан бастап, біз оның жаңағы талдаймыз сол жерде отырып. Келген адам ба, жүгінеміз. Сіздің жаңағы еңбек өтіліңіз бар ма, мамандығыңыз бар ма? Соған сәйкес бізде еңбек нарығы деген биржа бар, электрондық биржа. Сол биржада бізде ол жерде шағын кәсіпкер болмаса, жеке кәсіпкер не болмаса, мынау госорғандар деп бөлінбейді. Сол жерге қандай мекемелер өздері қандай өзіне керек жұмысшы ретінде өздерінің жаңағы вакансияларын салып отырады, керек тиісті мамандарын. Соған талдау жасап, біз соны ұсынамыз бірінші мамандыққа сәйкес. Енді бір кейбір мамандықтар бойынша ол жерде мысалға айтатын болсақ, қарауыл болмаса, жаңағы кеден жұмысшыларымызға мамандықтың қажет жоқ. Біз сөйтіп талдау жасаймыз. Енді ол жұмыстарға тұрмаған жағдайда біз жаңағы алдын айтып кеткендей бағдарламаға сәйкес бөлініп жатқан осы субсидиялы рабочий местаға тартамыз енді. Бұл жұмыстар тұрақты жүргізіліп жатыр. Осы жерде мынау бір нәрсенің басын ашып алайық, Батырхан мырза. Осы өзіңіз басшылық жасап отырған мекемеде осыдан бірнеше жыл бұрын, 5 жыл бұрын деп айтайық, нақ осы сұраққа келген кезде айтатын еді, жалпы кейде кейбір азаматтарға жұмыс ұсынсақ та, жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтың өзін жұмыс ұсынсақ та, мен ол жұмысты істегім келмейді деп уәж айтады екен. Осындай кереғар жағдайлар әлде кездесе ме? Да, оны дұрыс айтып отырсыз, оны қазір жоққа шығармаймыз. Себебі мынау қазір өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік сақтандыру қоры
сот ачылды деп, мисалы ар азаматка түсүп отса, ол жанагы өзүнүн эмделүү боюнча, ну, поликлиника, дарылар, дарыханаларда, ауруканаларда аларга тегин каралат. Энди мына ол жумушту тиркелип турса, көбүсү сошумузга тиркелип келет. Мисалы азыр мен айтып отурмун, азыр бизде 524 жумуш орун бош тур азыр. O yüzden ülkenin canlı zavodlarımız var, öndürsel onlarımız var, daha da başka mekemeler var, aylıkları cüzümün üstünde. Jumus tabu öte kıyın. Yende jok deyip aytpaymız, barmayt deyip aytpaymız. Ol da var, yende onun salıstırma türde bir, akpırlıyonu bir özünün bir payızlık neler var yende onda, jok deyip aytpaymız onu. Köbünde azamattar erine, jumus tabu deyken kese jalaqısı kanday deyip sürayetin şıkar, bu zan sürak koy. Evet, jalaqısını sürayet. Jalaqısı kömülden şıkpanan gen, ona arğıra alıp ketuge kolxısı olaydı. Bizim negizgi mindetimiz de ortalıktın. Biz жанагы жумушсуз тиркелип турган азамат азаматчаларга жанагы өзүнүн таңдаган мамандыктары боюнча жанагы вакансия деп отурмуз го, бош орундарына биз жолдойбуз го. Бул жерде заңдылыгы жанагы жумуш берүүчү ул аңгелесүү барысында жумуш берүүчүнүн кукугунда жумуш алатын алмагандыгын. Ул жерде биз ул жерде карым-катнашта болмайбыз. Ол себептен ул жумуш берүүчүнүн кукугунда кимди кабылдап, кимди кабылдамайт. Энди көп жүрген адамдардын ичинде бир аз жумушка орунласып атыр, бирөө жалагысына байланыштуу ол жерге бармайм деп жатыр енді ары қалай ол жерде. Түсінікті болды. Енді мынау жалпы осы жұмыссыздықты жою, оны болдырмау мақсатында мемлекеттің өз тарапынан жүргізіп жатқан жұмыстарға бір жан-жақты тоқталсақ, жалпы біз біле бермейтін немесе көпшілікке кеңінен танымал болған қандай жобалар болды? Ол жобалар қанша жылға жалғасты және ең бастысы осы жобалар оң нәтижесін берді ме деген сұрақ қойыншы сізге. Иә, сұрағыңызға рахмет. Мысалы енді біз былтыр жылға сәл шолып кетесем, себебі жаңа алдында айтып өткендей, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 еңбек бағдарламасы аясында бізде мынау субсидияланатын жұмыс орындары бар ғой, мемлекеттік бағдарлама аясында, еңбек бағдарламасында. Еңбек бағдарламасы ол үш бағытта жұмыс атқарады. Үшінші бағытына тоқталатын десек, субсидияланатын жұмыс орындарына тоқталайық. Мысалы жастарды алайық. 4 жыл оқиды, болмаса жаңағы колледжде оқиды дейміз, солар өзінің бір мамандық иесі болып атанып келгеннен кейін ол теориялық кезде ол бөлек қой ол. Әрине. Осы мынау мемлекет тарапынан бір үлкен жастар практикасы деген бағдарлама үлкен мынау жастарға мүмкіншілік береді. Мысалы жаңағы өзінің мамандықтарына сәйкес бізде мынау заңда көрсетілгендей әр мынау қараша айының біріне дейін әр мекеме өзіне тиісті ұсыным тастайды, өтінім тастайды. Сол өтінім арқылы біз жинақтап оны біздің жаңағы өкілетті орган жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі бар, бұл қазақ тілімен горсовет деп айтылады қазір. Сол жерге жібереміз, ол кісілер бізге бекітіп береді. Содан кейін біз жаңағы жіберген мекемелерге мысалға айтатын болсақ, мына сіздердің негізі журналист керек деп бізге бересіз ғой, өтінім журналисті бекітті дейік. Сол біз сіздерге осы жерге мамандарды жібереміз. Ол жерде бір адам емес, 3-4 адам келуі мүмкін. Соның үшін өздеріңіз таңдап аласыздар, бұйрықтарын шығарасыздар, келісімшарт жасайсыздар. Сөйтіп айына бізге жұмыс деген уақытын табылын жүріп отырсыз, сол арқылы біз жұмыспен қамту орталығы олардың жаңағы былтырғы жылы 25 айлық есептік көрсеткіш етін соған айлығын төлеп отырады. Бұның түпкілік мақсаты қалай? Жаңағы сіздерде мысалы жаңағы қайдандай бір мекемеде жастар жұмыс жасап жататын болса, жас түлектеріміз өзінің жақсы маман ретінде көрсететін болса, ол білесіздер, жақсы маман еш жерде қалмайды ол. Әрине. Оны сөйтіп ар жағында тұрақты жұмысқа орналастырып отыр. Бұл көрсеткіштеріміз бізде қазіргі таңда айтарлықтай үлкен пайыздық көрсеткішке, енді 100% жетпесе 90% біз жұмыспен қамтып отырмыз. Дальнейш оларды істеп жатырмыз. Тиімділігін көрсетті. Тиімділігі. Одан бөлек бізде қоғамдық жұмыс деген бар. Бұл да жаңағы енді өзіңіз білесіз, қоғамға пайдалы, қоғамға жұмыс, қоғамға бір нәтижесі беретін жұмыс орындары, бірақ бәрі бұл уақытша жұмыс орындары, тұрақты емес. Жылына бекітіледі. Жастар практика жаңағы былтыр 6 ай болған. Мынау қазіргі қоғамдық жұмысымыз 12 айға дейін бөлінген қаражатқа сәйкес. Бұл жерде былтыр жылы біз мысалы айтатын болсақ, қоғамдық жұмыспен біз былтыр 1136 адамды қамтадық. Бұл жерде не айырмашылығы бар? Қоғамдық жұмысқа еңбек өтілі, енді зейнеткер жасқа жетпесе жасы ондай сұралмайды. Бұл өте жаңағы мынау дипломы жоқ, мамандығы жоқ азамат азаматшамызды Тараз қаласының тұрғындарына бір үлкен бір мүмкіншілік. Енді жоқтан бар демекші, айлығы сәл төмендеу болғанмен де, бірақ тұрақты жұмыс сияқты олар жұмысын жасап, бала шағасын нәпақасын ажыратуға болады. Иә, тура солай. Олар былтыр бізде алғашқы жұмыс орын деген қосылды еңбек бағдарламасы аясында. Бұл дегеніміз мысалы жаңағы жастарымыз ешқандай жұмыс істемеген, біз жаңа бір мекемемен тұрамыз келісімшартқа. 12 ай бойы оның айлығын жаңағы 25 айлық есептік көрсеткіш біздің орталық төлейді, мемлекет төлейді. Бірақ договорда көрсетілгендер 12 айдан кейін мекеме оны тұрақты жұмысқа алу керек.
2 жылда доғырға тұрамыз. 1 жылын мемлекет тарапынан жаңа бағдарламасында, 1 жылын жаңағы мекеме төлемеген жағдайда, жаңағы біз төлеген ақшаны жаңағы мекеме қайтаруға міндетті ғой. Бұл мемлекет тарапынан бекітілген жүйе. Бұл жаңағы субсидияланатын жұмыс орындары. Бұл үлкен мынау көмек болып отыр мына біз Тараз қаласының тұрғындарына мысалға айтқанда. Жақсы мынау қазір жастарды кәсіпкерлікке тарту мәселесі де көп әңгіме болып жүр. Енді расында да кәсіпкерлікпен айналысқан бір адам бірнеше адамға жұмыс тауып бере алатындығы болғанда айтпаса да түсінікті. Оларға енді субсидия беру мәселесіне де бір тоқталып өтейікші. Жалпы біздің Тараз қаласы бойынша осындай азаматтарға субсидия беріліп жатыр ма? Оған деген халықтың құлшынысы қандай? Бір осы жайында бір ақпарат беріңізші. Иә, мына енді орынды сұрақ. Қазір өздеріңіз білесіздер, мынау біз қазір еңбек бағдарламасының аясында мынау грант деп отыр ғой қазір қайтарымсыз грант. Ол жерге мына жұмыссыз азаматтардың ішінде мысалы өзінің бір кәсібін білетін адамдар атамекен палатасы арқылы оқып сертификатын алып бізге келіп құжат тапсырып жатқан жастарымыз көп бұл жерде. Бұл жерде былтыр қандай категория кірді деп есептесек, былтыр жылы мысалы бізде жұмыссыз азаматтар қолында атамекен сертификаты бар. Одан кейін жаңағы мынау аз қамтылған отбасыларымыз атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматшыларымыздың жанұясы қатыса алатын болған, мүмкіндігі шектеулі азаматтарымыз қатыса алатын болған, жастарымыз қатыса алатын болған. Енді неге бұны түгелдей айтып отырмын? Енді осы бағдарламаны пайдаланып отырып түсіндіріп өткенде дұрыс шығар деп ойлаймын. Қазіргі таңда мысалы енді біз былтыр жылмен салыстырсақ, былтыр жылын айта кететін болсақ, мынау 270 жастарымыз, нет жастарымыз 29 жасқа дейін былтыр жыл грант иегері атанып қазіргі таңда жұмыстарын жасап жатыр. Оның ішінде не кіріп жатыр? Біреу өзіне жаңағы шаштаразға қолында сертификаты бар, қолынан ісі келеді, бірақ құрал жабдық алуға мүмкіншілігі жоқ қой. Осы грантқа қатысады. Бұл жерде грантқа қатысудың тәртібі бізде комиссия құрылады. Комиссияны жаңағы біздің өкілетті органымыз ұсынып оны бекітеді. Бұл жерде комиссияның мүшесінде бізде мынау Тараз қаласының депутаты сол жерде төрағалық етеді. Өкілетті органнан бір маман қатысады, атамекен палатасынан бір маман қатысады, одан кейін біздің жоғарғы жаңағы оқу орындарынан бір маман қатысады, одан кейін бұқаралық ақпарат құралдарынан бір маман қатысады. Сондай 5 адам бекітілген комиссиямыз бар. Солардың шешімімен бізге жаңағы қатысатын адамдар өтті деген адамдардың тағайындалсын дегендеріміз шешім арқылы біз оларға қаражатын төлеп береміз. Бірақ бұл жерде бұл берілген ақша қайтарымсыз болғанның өзінде де бұл жаңағы өзінің бизнес жоспарында көрсеткен бойынша олар жұмыс жасау керек. Біз оны мақсатты пайдалану туралы біз мониторинг біз жасаймыз. 12 ай бойы біз оларға мониторинг жүргіземіз. Одан бөлек оларды атамекен ұлттық палатасы өздері оны сопровождать етеді жаңағы. Мына жерде былай жасау керек, мынандай құжаттар бүйту деген ол бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Одан бөлек біздер бұл жерде мынау айта кететін болсақ, бізде осындай жастардың грант алған азаматтарымыз істерін бастап ары қарай бізде мынау ауыл шаруашылық қоры бар ғой, сол жерге былтырғы жылы Тараз қаласына 422 миллиондай ақша бөлінген ауыл шаруашылық қоры арқылы. Ол жерде қалай осы бір грантқа қатысқан азаматтарымыз ары қарай өзінің бизнесін дамыту үшін жеңілдетілген несие алады 6%. 4 баласы болатын болса оған 4% береді. Осындай жұмыстар жүріп жатыр, оның нәтижесі жақсы деп айтуға тұралық. Осы сіз айтып отырған әңгімені тағы да бір шегелей түссек, Батырхан мырза, сол жаңа мемлекеттен қаржы алып отырған грантқа ие болған азаматтарға жалпы қандай талаптар қойылады деген сұрақ туындайды да. Ең басты жаңа айтып өттіңіз, ол қаржыны міндетті түрде игеру керек деп. Оның түпкілікті мақсатқа игерілгендігін жаңағыдай енді құр алып оны басқа бір жеке бас пайдасына жаратып жіберген жоқ па деген мәселе туындайды. Ол жерде жатқан ешқандай ақша жоқ, бәрі мемлекеттің ақшасы, халықтың қаржысы былай келген кезде. Дұрыс айтасыз. Соны қадағалау тек қана сіздердің тараптарыңыздан ғана жүзеге аса ма, жоқ әлде басқа да бұған құзырлы органдар бар ма? Бізде осы алған қаражаттың мониторингін біздің жұмыспен қамту орталығына заң талаптарына сәйкес бекітіп берген. Мысалы бір азамат грант алғаннан кейін оларға 3 ай уақыт беріледі, жаңағы бизнесін ашып құрал жабдықтарын алып, сөйтіп ол бізге өзінің құжаттарын алған енді тапсырған бизнес жоспарына сәйкес мал шаруашылығын алады. Мал шаруашылығын алған адамдар өзінің жаңағы малының жаңағы ветеринардан тіркеген, сатып алған тіркеген несінің қағаздарын, вет паспорттарын жаңағы малдың соны әкеліп көрсетеді. Болмаса жаңағы құрал жабдықтар болатын болса құрал саймандарын, оны жаңағы енді бір жерімен сатып алады ғой, жерде накладной бар, чек бар, әкеліп көрсетеді. Одан біздің мамандар выездной жасап олардың жұмыс орындарын фиксировать етеміз. Ай сайын олар ЕСП-сын төлеп отырады, жаңағы самозанятый ретінде ол қаралып отырады. Бірақ енді бұл жерде
ол мақсатты пайдалан түгел пайдалан деп айтуға да болмайды. Мысалы, 2020 жылы бізде 98 адаммен келісімшарт бұздық. Ол дегеніміз жаңағы берген қаражатты мақсатсыз пайдаланған. Оның ішінде жаңағы 42 адамы соттың шешімімен біздің орталық тарапына ақшаны өндіруге шешім бізге шықты. Оны біз жаңағы жеке сот орындаушыларға іс құжаттарын жібердік. Қалған бір 5 адамы енді сол сотта өз құжаттарын әкеп тапсырып, заңсыз әкеп сол адамдардың несіне шешілді, өздеріне қарай шешілді. Одан бөлек қалған азаматтардың сот алдында процесте жүріп жатыр. Көрдіңіз бе, мен осы сұрап отқан себебім осы ғой. Бұл енді ешқандай мемлекеттің артық қаржысы жоқ, онда кез келген оң-солды шаша беретін. Бұл халықтың қаржысы деп түсіну керек. Оны халықтың өзінің игілігіне жарату керек. Менің түсінігімде солай. Сондықтан бұның барлығы кезінде елбасы да соны айтқан еді ғой, өзіңіз білесіз. Әрбір тиын санаулы болу керек, өйткені оның барлығы да игілікке асу керек. Мынау Батырхан мырза, бір кездері осы жастарды, әсіресе студент жастарды маусымдық жұмыстарға тарту деген бір жақсы бір көріністер бар еді. Әсіресе жаз маусымында олардың каникула шыққан кездерінде құрылыстар әртүрлі. Осындай жұмыстармен қамту маусымды жұмыстар деп айтайық енді. Қысы болсын, жазы болсын. Сіздердің тараптарыңызда осы назарларыңызда бар ма? Жоқ, енді бұл сұраққа мен жауап беріп кетейін. Негізі мынау жасыл ел деген газ бағдарлама бар. Оны Тараз қаласы әкімдігінің жастар ресурстық орталығы жүргізеді. Мынау студенттерді осындай құрылықтарға тартып, ол жақтан жұмыстарын жалғастырып жатқан шығар. Біздің жаңағы бағдарламада жаңа айтқан қоғамдық болсын, жастар практикасы болсын, мынау маусымдық жұмыс жаңағы оқу біткеннен кейін 3 ай жазғы демалыстарда мына бізде тұрған вакансиялар бос болатын болса, госпрограммада олар қатыса алады. Түсінікті болды. Еңбек жәрмеңкесі туралы не айтасыз? Еңбек жәрмеңкесі деген бұл да бір халықты, жаңағы бос жастарды, өздеріңізде тұрған жаңағы тіркеуде отырған жастарды, кейде халық жаңағыдай осы еңбек жәрмеңкесіне барып көзбен көріп жүретін еді бұрын. Айтпеген күнде мысалы сіздерге барып тіркеледі, сосын біз сіздер жаңағыдай жалаң бір ақпарат бергендей болып қаласыздар, пәлен жастарды біз кіргіздік жұмысқа орналастырдық. Еңбек жәрмеңкесінде өздері вакансиялар алдында тұрады ғой барлығының, көзбе көз барады, көзбе көз сөйлеседі. Осындай тұшымды дүниелер бар ма қазір? Енді бұл сұраққа жауап беріп кетейік. Мысалы былтыр жылы біз бір 8 жәрмеңке өткіздік. Енді мына өздеріңіз жаңа алдында айтып кеткендей, мынау біздің мынау тамыз айында дәстүрге айналдырға мынау ұстаздардың жәрмеңкесі деді жаңағы. Әр мектеп, қала аумағында әр мектеп өзіне керек мамандықтар бойынша жаңа біздің сайтқа салады. Біз сайт жаңа еңбек нарығындағы сайтқа ол жерге салады. Одан бөлек біз жаңағыдай ол өтінімдерін біз вакансиялар жинап аламыз да, ол мектептердің бәріне біз жұмыс бір жерде ұйымдастырып береміз. Бұл жерде бүкіл мектептер шақырады, одан кейін біз тіркеуде отырған азаматшадан жұмыс азаматтарды мамандықтарына сәйкес оқуға шақырамыз. Сол жерде ол жәрмеңкеде өздері жаңағы бетпе бет кездесіп отырып сол жерде жұмысқа қабылдағандар бар. Мысалы жылы біз былтыр жылы осы еңбек жәрмеңкесінің тиімділігі 2300-ге жуық жолдама берілді. Соның нәтижесінде 1400 адам жұмысқа орналасты. Нәтижелі деп айтуға болмайды, нәтижесіз деп айтуға болмайды деген. Әрине, әрине. Енді бостан босқа жұмыс жасалмайды ғой. Оның қандай да бір енді керемет 100% орындалып кетті десе де белгілі бір дәрежеде оң нәтижесі болу керек. Келесі сұрағым келіп отырған мәселе мынау. Бізде жыл сайын әрбір жоғарғы оқу орнынан пәленбай мыңдаған жастар оқу орнынан түлеп ұшады. Қолдарында дипломдары бар, өзіңіз білесіз. Кей жағдайда көп жоғарғы оқу орындары сол жастардың жаңағыдай жұмысқа орналасып кетуіне мүдделі болып жатады, көмектесіп жатады, алдын ала келісім шарттар жасасып жаңағы жұмыс берушілермен бірге. Осылармен бірге жаңағыдай тонның ішкі бауындай сіздер де жұмыс жүргізесіздер ме? Өйткені ол жастар дер кезінде жұмысқа кірмейтін болса, сіздерге келіп жұмыстарын санын көбейте түспей ме? Енді мына жастарға тоқталатын болсақ, мысалы біз өткенде ғана біз анализ жасадық. Мына бізде жоғары оқу орны бар, жаңа колледждеріміз бар. Мына Тараз қаласында мына қазіргі бізге берілген данный бойынша өзіміздің 2980 адам тұр екен қазір. Біз енді соны қазір мынау өткенде мынау колледждерді аралап жатырмыз. Жаңағы әр жоғарғы оқу орындарынан хатпен шығып тізімін алып жатырмыз. Жаңағы еңбек бағдарламасына, жастар практикасына болмаса басқа да неге жұмыстар? Біз енді тығыздай байланыс жұмыс жасап жатырмыз деп айтуға болады бұл жерде. Енді жаңағы айтқан данный бойынша біз қазір мына қазір бізде 1389 адам жастар жұмыс болып тіркеліп тұр қазір. Олардың бәрімен біз жұмыс жасап жатырмыз, жұмыс ұсынып жатырмыз, жұмысқа кіріп жатыр. Қазіргі бүгінге дейін 250 адамды жастарды бүгінгі 2021 жылы бүгінге дейін жұмыспен қамтып қойдық.
Бул тұрақты жұмыс жүргізіп барған. Енді жаңағы жоғарғы оқу орындары болсын, жаңа колледжден бітіріп келген жастардың көбісі Тараз қаласының тұрғыны емес қой. Енді олардың жаңағы біз талдап келсек, аудандарда бар екен. Енді біз оның талдауын толық аяқтаған жоқпыз. Оны аудандарда болатын болса, сол ауданның жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыс жүргізу керек. Ал енді жаңағы колледждермен тұрақты жұмыс жүріп тұрады бізде. Мына аудандардағы мәселе бұл өте күрделі, Батырхан мырза білесіз. Әсіресе мынау жаңағы дәрігерлер болсын, мұғалімдер болсын, оның ішінде бір кейбір пәндерге байланысты өте бір дефицитттік жағдайларға жеткен кейде қаланың өзінде қарап отырсаңыз да, орыс мектептерінде, орыс сыныптарында жаңағыдай қазақ әдебиетінен беретін болмаса, орыс тілінен беретін мұғалімдердің жетіспейтіндігін біз көп байқаймыз. Осы жалпы мұғалімдердегі кадрлық мәселесін реттеу, жастарды сол жаққа көптеп жіберу жұмыстары да сіздермен кездесетін шығар осы мәселеге байланысты. Енді бұл бойынша жаңа айтып отырдық қой, біз дәстүрлі түрде тамыз айында өткіздік былтыр жылда. Одан кейін жастар аллеясында біз жас мамандар, жас бітірген түлектермен бірге жастар аллеясында үлкен іс-шара жасадық, жәрмеңке өткіздік. Ол жерде бізде 55 мекеме қатысты, оның ішінде сол жерде бір 350-ге жуық жастарымыз жұмысқа орналасты. Енді ол мамандықтарына сәйкес, енді біз жерде қазақ тілі әдебиетінің тапшылығын, не болмаса басқа мамандық тапшылығын біз ол жерде талдау жасай алмаймыз. Енді ол жаңағы білім саласында жағында болмаса, біз өзіміздегі тұрған жұмыссыз азаматтармен жаңағы еңбек нарығында жұмыссыз тіркеліп тұрғандармен жұмыс жасаймыз. Одан бөлек жаңағы бос орындарға жұмыс берушімен тікелей жұмыс жасаймыз. Енді ол жерде тапшылықтарға жаңа біз енді қаншалықты жауапты екенімізді мен айта алмаймын ол жағын. Түсінікті болды. Батырхан мырза, мынау өте бір адамның көңіл күйіне келетін, кері әсер ететін бір мәселе бар бізде. Тараз шаһарында бір емес бірнеше жерде еңбек биржасы бар, өзіңіз білесіз. Сол жермен көшенің бойынан өте қалсаңыз, топырлап тұрған жастарды, үлкен кісілерді көруге болады. Жалпы сол жерлерге барып, бір мониторинг жүргізіп, оның арасында кімдер бар, қандай жағдайда бұлар жұмыссыз қалған азаматтар, жұмысқа оларды тарту сияқты дүниелерді ойластырып көрдіңіз бе? Жалпы жүргіздіңіздер ме осындай жұмыс? Сұрағыңыз орынды. Біз ол бойынша былтыр жылы анау енді 5-ші мөлтек ауданмен анау қиылыста қазір өздері еңбек биржасын ашып алған, сол жерге біз мониторинг жүргіздік, әрқайсымен сұхбаттастық. Олардың бәріне біз жұмыс орындарын ұсынып жатырмыз. Жаңағы біреуіне айлығы ұнамайды, немесе біреуіне жаңағы өзінің азаннан сағат 9-дан, енді заңдық сәйкес өзінің апрельден уақыттары бар ғой еңбек тәртібіне байланысты, сол ұнамайды. Ол жердегі адамдарды жұмысқа тарту бізге қиын болды. Себебі олар айына күтіп отқан айлықты емес, күнделікті тапқан жұмысымен өздеріне қолайлы екенін жеткізді. Ол бойынша біз мониторинг жүргізгенбіз. Оларға біз жаңағы еңбек бағдарламасы аясында қысқа мерзімді курс деген бар ғой бізде. Жаңа мамандығы жоқ иесі, или болмаса мамандығы болса да әрбір азаматтардың кейбір мысалы мен экономист мамандығы болатын болса, бір азаматтың ол енді бір жұмыс ол бойынша таппаған, жұмыс істемеген, бірақ мебель жақсы жасай алады, болмаса шаштараз, болмаса массажист деген сияқты, болмаса жаңағы емшік деген сияқты. Сол бойынша бізде жылына 300 адамға дейін бізге ақша бөлініп отырады. Осы кәсіптер еңбек нарығында керек сұранысқа байланысты мамандықтарды даярлау. Сол бойынша біз жұмыссыз тұрған азаматтардың әрқайсына хабарласа отырып, осы бағдарламаны егжей-тегжейін түсіндіріп, бізде қазіргі таңда 300 адамға орын бөлінді. Оның ішінде жаңағы 10 адам жаңағы ЕВМ-шік, 10 адам жаңағы ағаш дәнекерлеуші, 10 адам жаңағы повар деп біз әрқайсына түсіндіреміз. Жаңағы ол жаңағы жоқ, мысалы бұның тәртібі былай. Жаңағы жұмыс беруші Тараз қаласындағы кәсіпорындар, олар айтады бізге, маған мынандай мысалы жаңағы кондитерлікпен айналысатын бір мекеме болатын болса, жеке шаруа болмаса қандай да, или болмаса заводтар, маған электросварщик керек, или болмаса өздері қажеттілігіне қарай біз соны оқытып берсеңіз, осыны біз жұмыс аламыз дейді. Содан кейін біз оларды өтінімін аламыз, сөйтіп оқу орнының бізге берген өтінімдері бойынша олар оқу орындары жазады. Ол атамекен палатасында өзінің реестрі бар, 60% көрсеткішінен асқан жұмыс орналастыру бойынша солар оқыта алады деген сияқты. Солар өтінімдерін біз береді, біз оны өңірлік комиссияға жібереміз. Өңірлік комиссия бізде жаңа басқарма жақта облыс әкімшісінде қарастырады, сөйтіп бізге жаңа оқу орнын анықтап береді. Сол арқылы біз жаңа жұмыс азаматтарды сойқа қарай жібереміз. Былтыр жылы бізде 300 адам болды, 8 оқу орны оқытты, оның ішінде 14 мамандық бойынша оқытты. 313 адам қатысты, бірақ ішінен таңдалып 298 барды. Бітіріп шыққан 292 оның жұмысқа енді тұрғылықты жаңа 4 жақты келісімшарт жасап жатырмыз қазіргі таңда біз онымен. Жаңағы жұмысқа барушы жаңа оқу орны, жұмысқа қабылдаушы мекеме, жаңа біздің орталықпен. Нәтижесі
тиімді болу үшін оқытқан үшін ақшасы төленеді, жаңағы несі стипендиясы төленеді, аяғында жаңағы сұранысқа берген, өтінім берген мекеме соны жұмысқа алу керек. Ол бойынша бізде мониторинг жүргізіп тұрамыз. Былтыр жылы 292 адам уже бізге приказдарын әкеліп көрсетті, қазір таңда жұмыс жасап жатыр. Енді оның өмірінің заңына байланысты кейбір жұмыстар шығып кететіні бар. Бірақ анау бір мамандық иесі болса да атанып шығып жатыр олар қазір. Түсінікті болды. Өйткені сол аз мезгілде, аз ғана уақыттың ішінде жаңа мамандықты алып, сол оқыған кездің өзінде оның қаражатсыз қалмауының барлығы қарастырылып отыр. Стипендия тағайындалады тағысындағылар. Түсінікті болды. Батырхан мырза, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Өкінішке орай бізде уақыт тамам. Мен ойлаймын, алдағы уақытта да сіздердің жүргізген нәтижелі жұмыстарыңызды халыққа осылай таныстырамыз, көрсетеміз деп еңбектеріңіз жемісті болсын. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен Бірінші студия өзінің апта басындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын.